Ассаламу алейкум, алаш жұрты. Қайырлы күн, біздің сүйікті көрермендеріміз. Төл арнаның тікелей эфирінде әр күн сайын аймақтың жағымды жаңалықтарымен бөлісетін ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Бүгін қазан айының 10-шы жұлдызы, апта күні сейсенбі. Бастау алған жаңа күн тек жақсы жаңалықтарымен, толайым табыстарымен қуансын дейміз. Алдағы 1 сағат 20 минут уақытта сіздерге танымдық ақпарлар, пайдалы кеңестер, сырлы сұхбаттар мен әуезді әндер сұнатын мен Альбина Байдусенова және әріптесім Азиз Сидалы. Қадірменді көрмен бағдарламамыздың шымылдығын әдеттегідей 10-шы қазан күні орын алған елеулі оқиғалардан ашайық. Бүгінгі күн тарихта қандай маңызды айтулы оқиғалармен ерекшелендікен экранға зер салайық. Бүгін Фиджи Республикасының ұлттық мейрамы тәуелсіздік күні. Фиджи тынық мұхитының оңтүстік бөлігінде орналасқан мемлекет, астанасы Сува қаласы. 1962 жылы 10-шы қазанда Өскемен титан магний комбинаты тұңғыш өнімін шығарды. Осыдан 23 жыл бұрын Итоги ақпараттық бағдарламасымен НТВ телекомпаниясы өз жұмысын бастады. 1997 жылдың дәл осы күні Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан 2030 атты ел дамының стратегиялық жоспары болып табылатын еңбегі жарық көрді. Сондай-ақ 2008 жылы Мәскеуде Ресей ғылым академиясының шығыс әдебиеті баспасынан қазақ тілі кітабы жарық көрді. Сондай-ақ дәл осы күн мүмкіндігі шектеулі жандардың халықаралық күні. Айтулы күн Біріккен ұлттар ұйымының шешімімен 1993 жылы 3 желтоқсанда белгіленген болатын. Мүмкіндігі шектеулі жандардың халықаралық күні осы бір туысынан өмірдің азабын тартқан жандарға тағы бір көз қырмызды салып, жанына желеу болуға мүмкіндік жасайды. Айналасындағылардың ықыласына бөленгенді жаны сүйетін, сәлемдесіп, көңіл аударғаны өзін үлкен мәртебе санайтын мүмкіндігі шектеулі жандар үшін бұл күн өте маңызды. Өзгелердің көмегіне зәру кембағал жандарға құрметтің қай түрі де артықтық етпейтіні рас. Қадірмен көрермен бағдарламамызды одан әрі жұлдыз жорамал айдары жалғастырады. Арнадан ауыспаңыздар. Бүгінгі күн сізден белсенділікті талап етуі мүмкін. Сондай-ақ көптеген маңызды оқиғаларға толы болуы ықтимал. Шығармашылық қабілеттілігіңізді жүзеге асыруға мүмкіндік бар. Торпақ. Ойлаған арман тілектеріңізді жүзеге асыруға талпыныңыз. Егер олар азда болсын, мағыналы болса, онда істеген ісіңізге өкінбейсіз. Егіздер. Имиджді ауыстыру туралы ойлағаныңыз жөн. Өте маңызды мәселелерді тап сізге шешуге тура келеді, сондықтан қыңырлық көрсетпей бас тартуды қойыңыз. Шаян. Егер сіздің демалысыңыз басталмай жатса, онда өз назарыңызды тек жұмыс мәселелеріне аударғаныңыз жөн болар. Қолыңыздан келетін мәселелерге ғана уақыт бөліп, соларды шешуге күш жұмсаңыз. Арыстан. Бұл күні достарыңыздың көмегі керек болады. Үлкен жұмысты іске асыру жалғыз өзіңізге қиын соғады. Бекеш. Бүгінгі күніңіз шығармашылық белсенділікке өте қолайлы. Кеңістігіңізді кеңейтіңіз. Өзіңізге соншалықты қажет болып жүрген жаңа бір нәрсе үйреніңіз. Таразы. Өмірлік тәжірибеге және логикаға сүйене отырып болып жатқан оқиғаларды мұқият талдаңыз. Өзге пікірге мойын бұрмаңыз. Жұмыстағы әріптестеріңізге ашық сын айтудан тартыныңыз. Саршаян. Бүгін үйренуге қолайлы, біліктілікті немесе кәсіби деңгейді жоғарылатуға қатысты ақпарат өте жақсы меңгеріледі. Бүгін көптеген істер өздігінен немесе оңай шешілуі мүмкін. Мерген. Мергендердің жұмысында шығармашылық идеялар пайда болуы мүмкін. Олар тез арада іске асып кетуі ықтимал, жоспарланбаған таныстық табысы ынтымақтастыққа ұласуы мүмкін. Тәуешкі. Алда сізді қызықты ұсыныспен еліктіруі мүмкін. Одан бас тарту қиын болады, бірақ бірден келісім бермеңіз, жақсылап ойланыңыз. Соғыйғыш. Бүгін кез келген мәселені іс жүзінде шеше аласыз. Қарым-қатынас ортаңызды өзіңізге жағымды және пайдалы адамдармен толықтырыңыз. Балықтар, бүгін өз жоспарларыңызды жүзеге асыруыңыз қиынға соғады. Күннің екінші жартысында ешқандай жаңа іс бастамаңыз, одан да жатып демалыңыз.
Төлярнаның көз қарақты сүйікті көрермендері, біз әр қашан сіздердің көңілкелеріңіздің көтеріңкі күндеріңіздің жайдары өткенін қалаймыз. Сондықтан күн сайын жаңа күнмен бірге болып күндеріңізді позитивті өткізіңіздер. Сіздер білесіздер ме? Ғалымдардың зерттеуінше концертке жиі бару адамның қан қысымын төмендетіп күйзелісті қайтарады екен. Мысалы, рок салмақ тұрақтылығын қамтамасыз етеді, ал классика адамның ақыл қабілетін арттырса, лаунж ағзаны қалыпқа келтіріп, тамыр соғысын төмендетеді екен. Дұрыс айтасың, әзіз. Осы орайда дәл қазір сіз бен біздің рухани сусындауымызға керемет сәт түсіп тұр. Мадина Садуақасованың орындауындағы «Ақ гүлдер» әнін тыңдап, бір серігіп алайық. Өміріміз гүлдей, көңіліміз күндей болсын, көрермен. Жуырда көркем және сәнді қолданбалы өнер бойынша «Алтын қазына» балалар шығармашылығының көрме байқауының республикалық кезеңі болып өтті. Көрменің мақсаты білім алушылардың шығармашылық қабілеттерін тәрбие беру және тұлғаны әрі қарай үйлесімді дамыту бойынша жүйелі және мақсатты қызмет жүргізуге жағдай жасау, рухани адамгершілік және мәдени құндылықтарды игеруге жігерлендіру болып табылады. Осы орайда бағдарлама төріне республикалық көрме байқауының жеңімпаздарын шақырған болатынбыз. Олай болса, таныс болыңыздар, қалалық білім бөлімінің қосымша білім беру орталығы
қолданбалы қолөнер бөлімінің меңгерушісі Күләйна Өтепова және байқау жеңімпаздары Балауса Дүйсенғали мен Диас Әбдіғани. Құрмет көрермен, егер меймандарымызға қояр сауалдарыңыз, немесе құттықтауларыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс телефонымыз әдеттегіде 27-90-20, қала коды 72-42. Бағдарлама төріне қош келдіңіздер. Мынау сіздердің алдымен марапаттарыңызбен шын жүректен құттықтаймыз, сіздерге табыс тілейміз. Жалпы енді мынау республикалық көрме байқауы турасында сұхбатымызды бастасақ, толыққанды айта отырсаңыздар, жалпы елімізден қанша бала қатысты бұл байқауға? Бұл байқауға 18-14 облыспен және жеке 8 қаладан 18 ұйымнан қатысты. Әр қалада облыс бойынша қалалық қосымша білім беру орталықтары бар. Сол орталықтардағы оқушылар әртүрлі үйірмелерге қолөнер бұйымдарын жасайтын үйірмелерге қатысқан оқушылардың жеке шығармашылық жұмыстары. Бұл жерде топтық емес, тек жеке шығармашылық жұмыстар қатысты. Ол 2005 жылдан бері осы қосымша білім бөлі саласында 2004 жылдан бері жұмыс жасап келе жатырмын. Осы аралықта 2 жыл сайын 2005-2007 осы 2 жылда бір қайталанатын өте жоғары деңгейде өтетін республикалық көрме. Бірінші мектеп аралық, одан кейін облыс аралық, одан кейін барып республикалық. Тек бірінші орын алған жеңімпаздар ғана қатыса алады болды. Өте қатты тексеру жүреді. Орын алған жеке шығармашылық жұмыспен айналысатын балдардың жұмыстары ғана қатысады. Біз осы Қызылорда облысы бойынша өткен көрмеде осы бүкіл райондардың ішінде Қызылорда қалалық қосымша білім беру орталығы бірінші орынды жеңіп алдық. Бұл көрменің негізгі бағыттары 7 түрлі бағыт бойынша жұмыстар қойылады. Бірінші бағыт тоқыма жұмыстары. Ол жерде кілем тоқу, киізден илеу жұмыстары, бізге істе киіз келген тоқу жұмыстары дайындалған жұмыстар қатысады. Екінші бағыт бойынша ағаштан ойып жасалатын жұмыстар. Ағаштан бетіне бедер салу, сандықтар жасау. Негізгі бүкіл қазақтың бұрынғы ертеден келе жатқан жұмыстарына байланыстырып жасау керек. Өйткені алтын қазына деп айтылып тұрған сөздің өзі ерекшелігі де сол ата бабамыздан қалған өнерді қазіргі жастарға үйретіп, соны көрсете білуіміз керек. Тақырыпқа сәйкес келмесе жұмысты шығарып тастайды. Оған да көп байланысты болады. Одан кейінгі металға жұмыс жасау. Металдың бетіне жасау, металдан жұмыста жасау. Өздеріңізде білесіздер, қазақта мысалға садақта, сандықтың беттерінде металдан, темірден әртүрлі метал бұйымдардан бедерлер жасаған. Жаңағы сақ киімдерін тапқан кездегі, мына алтын адамның киімдерінде белбеулерінде көріпсіздер, сондай қазақтың ұлттық ол келе жатқан өнері. Сол өнерді жаңғыртуымыз керек. Тағы төртінші бағыт шыны бетіне жұмыс жасау. Шыны бетінде қазіргі заман несіне байланысты витраж деп айтылады, шыныға узор салу. Одан кейін тағы да келесі бағытымыз бұл қазақтың ұлттық ою өрнектерін пайдалану арқылы қазақтың киімдерін дайындау. Одан кейін қағазбен жұмыс жасау. Енді қағазбен жұмыс жасау жұмыстары бұл бағыт бойынша қазіргі заманауи, қазіргі кезде пайдаланылатын кез келген қағаздан оригами дейді, салфеткілерден жасайды, неше түрлі қағаздан жасалатын бұйымдарды жасау керек. Тағы басқа бағыттардың, бір бағыттың өзінде тоқыма болған кезде ол тоқыма бір ғана түр алынбайды. Тоқыманың мысалға кілем тоқу, онан габелен дейді қазіргі техника бойынша, бізге істе техникасы. Бізге істе техникасын қазір Қазақстанда оралма болып келген Таңсықбаев колледжінде сабақ беретін ағайымыз бар, Зенелхан деген ағай танисты шығарсыздар. Ол жаңағы бүкіл Европаға бізге істе қазақтың бізге істесі. Кезінде бізде түскілемдерде бізге істемен тоқылған, өздеріңіз білесіздер, көрдіңіздер. Сондай бізге істені қазіргі техникаға лайықтап үлкен картиналар жасау техникасын үйреткен. Сол Таңсықбаев колледжін бітіріп келген бізде Аида Бердиева деген мұғаліміз бар, жас маман. Сол кісінің үйірмесіне қатысатын оқушылар қазір кешегі осы жарысқа бізге істеден жақсы композиционы трифтик деп айтылады. Үш тақырыпты біріктірген бір үлкен картина жасап, сонымен қатысты біз бір түрлі нәрселерді әкеп көрсетіп қойдық. Енді дүниелеріңіз өте тамаша, Күләйна ханым. Енді ұстанған бағыттарыңыз да өте керемет екен. Шынымен де қазақтың салт дәстүрін, осы өрнегін ала отырып тамаша дүние жасап жатырсыздар. Жалпы енді әділ қазылар, бұл байқауды әділ қазылар енді бұл жасаған бұйымдардың барлығын қалай қабылдады? Әділ қазылардың қойған талаптары қандай болды? Соған талаптары болғанда жалпы барғанда 2 күн ұйымдастырылған. Бірінші күні көрмелері қойып, таныстыру, ашылу салтанаты өтті. Ол ашылу салтанатына қатысқан оқушыларды бос уақыттарын алмай, және ана көрмеге қатысып жатқан жүри мүшелеріне кедергі жасамау үшін бөлек жаңағы шеберлік сыныптарын
Қазіргі Қызылорданың белгілі шеберлері бар, біздің атақты неше түрлі өнерменен айналысатын мұғалімдермен біріктіріп, солармен мастер-класс өткізіп, оқушыларды бөлек сояқ алып кетті. Ал барған мұғалімдерді барлығын мастер-класс өткізіп, жюри өздері бөлек 6 сағат бойы тек өздері қарап бағалаған. Ешқандай адам ол жерде жағаласпайды. Өйткені мынау творчествоның адамдары көбісі атақты суретшілер, атақты қолөнер шеберлері, жюри мүшелері болған кісілер. Ол кісілер мысалға таза өнерді бағалайды. Ол жерде баланың жұмысы менен, мысалға егер кейбір жерде мұғалімдердің дайындаған жұмыстарын әкелсе, ол көзге көрініп тұрады. Ол жерде мұғалімдердің оқушылардың жұмысын, және ол оқушынікі бірдеңені көшіріп қайтарып жасау емес, өзінің жүрегінен шыққан, ішкі дүниесінен шыққан, оның техникасында қате болуы мүмкін, бірақ шығармашылық таза жұмыс болу керек баланың. Сондай жұмыстар бағаланды. Енді мынау біздің бағдарламамыздың төрінде тұрған мынау қолөнер бұйымдарының барлығы дерлік осы республикалық байқауға дайындалған. Республикалық байқауда әр номинация бойынша 500 сомға. Ерекше түрі мынау біздің осы бесікті айтуға да болады екен. Бесік кімнің қолынан шыққан? Бұл бесік турасында да айтып өтсеңіз, сондай ақ мынау кезден жасалғанын көріп отырық. Әдемі бір кезден жасалған бұйыма келген екенсіз. Оған бұны да бір сипаттап өтсеңіз, бұл не үшін арналған екен? Бұл қазіргі бұрын бізде кезден кезгеген текемет жасады. Қазақта мынау біздің осы Қызылорда облысындағы өзіміздің кәдімгі қара қойымыз бен ақ қойымыздың жаңағы жергілікті қойдың жүні мынау. Бұл негізгі осы кезді осы әрмен қарай дамытып, кездің бүкіл техникасын балдарға үйретіп атқан, бізде Қожантайға салтымат деген клип-тоқу үйірмесі бар, сол үйірменің мұғалімі үйретіп атқан. Енді біз жерге тесетін текеметті қазіргі кезде көбісі пайдалана бермейді, сондықтан қазіргі заман айы лайықтап декорация дейді, мына үй интерьерін әдемілеп көрсетуге, сол үшін арналған кез келген үйде мынаны столдың үстінде құмырақ әдемілеп қойса, бізге өте лайықты. Мен қолымда әдемі гүлге, мен қатты көзім түсіп отыр, қызығып отырмын. Бұл неден жасалған? Темір өте жұқа, иә? Жаңағы темір демекші, бұл енді біздің өзіміздің ішіп жүрген қаңылтырдан жасалған кола бутылкаларын білесіздер ғой? Қаңылтыр, жұқа, қаңылтырлар, сондай бутылкалардан жасалған. Міне, енді мынаны әдемілеп жаңағы өзіміздің декорацияға үйге қойсақ, мысалға ешқандай да не жоқ. Осы енді өзіңізді көрермендерімізге таныстыра отырсаңыз, жалпы енді осындай әдемі бұйымдарды жасаумен қанша жасыңыздан бастап айналысып келесіз? Жалпы енді өзіңіздің отбасыңызда, өздеріңіздің достарыңызда осы өнерге сізді шақырған жандар бар ма, әлде өзіңіздің қызығушылығыңызбен келдіңіз бе? Мен осы оқушылар сарайындағы қолөнер үйірмесіне қатысатын достарым бар. Және осы достарым мені осы үйірмемен мені таныстырды. Мен осы қызығушылықпен осы үйірмеге сиқырлы жіптер және батик үйірмесіне қатысып, ұстазым Бердиева Айда Батқызы маған көптеген техникаларды үйретті. Солардың арасында маған ең қатты ұнағаны бізге істе техникасы болды. Сондықтан мен осы бізге істе техникасымен 2 жыл айналысып келемін. Осы бізге істе техникасында жасалған менің жас заттарым республикалық конкурстарда және басқа да сайыстарда жүлделі орындарға ие болып келеді. Негізгі нәтижелер де бар дейсіз ғой. Ал Диастың еңбегі ғой, иә? Диаста, сен білуімше осындай саздан қашап мынандай түрлі бұйымдар жасайды екенсің, иә? Жалпы енді бұндай бұйымдар жасауға сенің қызығушылығың қалай оянды? Мұны қалай жасайсың? Жасау жолын бөліссең көрермендерімізге. Мен бірінші осы сазды сүзгіден өткізіп, оны гипске салып, осындай қазақ халқынан отбасын жасадым. Қазақи ою өрнектерімен жасалған. Ойыңызда өзің безендіріп өзің саласың ғой. Жалпы енді өзіңізге бағыт-бағдар беріп отыратын отбасыңызда белгілі бір ақылшы кісілеріңіз бар ма, әлде сіз ұстаздарыңызға сүйенесіз бе, белгілі бір мүсінді жасаған кезде? Мен өзімнің отбасым осы үйірмелерге қатысып, жүлделі орын алуға тілектесіп отыр дейді. Ұстаздарымның арқасы дейсің ғой, иә? Иә, ұстаздарымның. Жалпы енді болашақта осы саламен, осы саланың ізін қуып, ұстаздарыңыз секілді шәкірт баулап, тәрбиелеп, оларды өздеріңіз секілді үлкен сайыстарға апару ойларыңызда, арман мақсаттарыңызда бар ма? Иә, мақсатымыз бар. Жалпы мұндай бұйымды жасауға қанша уақыттарыңыз кетеді сіздердің, балауса, Диаса? 1-2 ай. 1-2 ай, иә? Көйна ханым, енді елімізде дәстүрлі түрде өткізіліп жатқан осы республикалық байқаудың жастарға деген
маңызлығы турасында да бір тоқталып өтсеңіз. Біз 2004 жылдан бері қатысып жүрген кезде, мынау кейінгі келген жас мамандарды, биылғы жылға біз кейінгі келген жас мамандарды қатыстырып, сол жердегі көрмедегі жан жақтан келген ұстаздардың жұмыстарын, оқушыларын үйреніп көрсін деп, біз биылғы жылға екі ұстазымызды жібердік. Біреуі батик үйірмесі мен сиқырлы жіптер үйірмесі, сол үйірмені басқарып жүрген мұғаліміміз Аида Бердиева, екіншісі мынау мүсін үйірмесі мен құммен сурет салатын қазіргі техника бойынша сол үйірменің жетекшісі Серманов Ескендір деген жігітті жібергенбіз. Мынау біздің диасқа көрсетіп осы саз балшықпен жұмыс жасауды көрсеткен біздің сол Ескендір ағайымыз. Саз кезгеген саздан жасай алмайды, батпақ кезгеген нәрсе келмейді, ол жағы шарылмау керек, оның сапасына көңіл бөлу керек, қатты иін қандыру керек. Осы саздан жасаған бұйымды істеу кезінде Диас пен екеуі неше күн бойы бірінші жасаған бұйым жарылады, ямаса тұзы шығып кетеді, сондай жағдайда қайтадан илеп, неше қайтара илеп, өте толғаныспенен, сондай бенетпен жасалған жасап. Олардың бір жағынан бұл жұмысты дайындаған кезде бір түйір зат болмау керек, композициялық бес зат болу керек. Мысалға бұлар саз балшықтан жасалған бұйымның ішінде атасын, әжесін, анасын, қызын бес композиция сондай біріктіріп жасады. Біз енді бүгін мына жерге бір затты ғана әкеліп отырмыз. Осындай бағытпен алып келдік. Қанша ол жаққа бұйымдар апарыңыздар? Ал өзге өңірлерден ерекше қандай бұйымдар болды ол жақтың? Бізде енді басқа бұйымдардан көрі бізге істе бірінші орын алып отыр. Бізге істе бұйымы мысалға қазіргі ең бір жағынан композициялық жұмыс болғандықтан, және ол басқа облыстарда болған жоқ. Бізге істені ерекшелігіміз сол, бізге істені бұл бір жағынан бізге істе бұрынғы біздің ұлттық жасалған өнеріміз, соны біз жаңғыртып қазіргі заманға лайықтап отырғандықтан бізге істе бағыты бойынша бірінші орын алды. Екінші мынау саздан жасалған бұйымдар. Мына саздан жасалған ойыншықтардың ұлттық нақышта ойын өрнегі, сосын мынау жаңағы біз қазақты қадірлеп, үлкенді қадірлеп, үлкен аталарымызды, әжелерімізді, сол енді суретті мысалға жас ойыншық балдарды алмай, именно қазақтың ұлттық ертеден сыйлаған дәстүрді, соны келтіріп, мағынасын келтіріп жасалған, ұрпаққа дәстүрімізді сіңіру мақсатында солай жасалғаны, және көлемділігі. Көп нәрсе жаңағы көрмеде әкеп көрсетіп не қалып атқан жұмыстардың ішінде көлемі шағын, көзге көрінбейді. Ал біздің сосын екінші ерекшелігі көп жерде лакпен бояп қояды, ямаса краскімен, ал бұл жерде негізгі түстер. Саздың өз формасы табиғи түсінде пайдаланылған. Сол бағыт бойынша бірінші орын алынды. Және тағы біз бүгін мына жерде тар болғасын қоя алмадық, ұлттық киімдер. Ұлттық киімді жаңағы бізде тағы бір номинация бірінші тоқыма несіне келетін құрақ. Құрақ пластикасы дейді. Сол құрақ пластикасын біз тек жаңағы қазақта тек көрпешеге құрақ құрап жасаған ғой. Ал біз сол пластиканы қазіргі неде бізде Фарида Құлмаханова деген мұғаліміз жаңағы Бесерменнен сол құрақтан сабақ береді. Өзінің шығармашылық оқушымен жаңағы айналысқан жұмысы құрақтан киім жасады. Кішкентай ғана 2 сантиметр, 3 сантиметр көлемдегі шағын қалдық маталарды құрау арқылы сондай ұлттық киім. Ол ерекше болды, басқа облыстарда ондай жұмыстар болған жоқ. Гүлнар ханым, мен де жалпына балауса мен Диастан өзге өздеріңіздің талапты жәкірттеріңіздің жетістіктері турасында да айтып өтсеңіз, сонымен қатар мынау бабадан балаға мирас етілген өнерді танып білудегі енді қазіргі жастардың аяқ алысы қалай болып жатыр? Енді бізде жылда мысалға бір үйірме, екі үйірме болып, ең бірінші бастаған кезімізде бізде үш ақ үйірме болатын еді. Қазір оқушылар бізде 300 оқушы қамтитын 14 үйірме бар. Өте барлығы да біздің өзіміздің салт дәстүрімізді әріптейді, және осы оқушылардың мектептен біздің осы мекеменің өзінің аты да қосымша білім, мектептен басқа баланың шығармашылық дамыту мақсатында қойылған. Осы жағынан мектепте тек сабаққа көңіл бөлсе, бұл жерде оқушының жеке өзінің шығармашылық талабын, қандай нәрсеге икемі бар. Сол икемі бойынша мысалға қолөнер үйірмесіне келген бала өзіне таңдайды бірінші, үйірмеден қайсысы жанына жақын. Сол үйірмеге қатысып, соны әрмен қарай дамытады. Енді алғашқы шәкірттеріміз емес, біздің уже көп оқушыларымыз жан жақта оқып жатыр. Бірінші мысалға мен өзімде жас модельдер үйірмесінде қатысып, бірінші инені қолына ұстауға мүмкіндігі болмаған қызымыз, мысалға Айгерім
қазір Астанада өзінің жеке ательесін ашты. Үлкен модельер болып. Мынандай енді көздің жауын алатын осындай әдемі бұйымдарды бізді көріп отырған көрермендерімізге қызық болып отырған болар, көрермендерімізге де. Жалпы енді үйірмеге қалай қабылданады балалар? Негізгі талаптарыңыз қандай? Үйірмеге сентябрьдің 1-нен 15-нің арасында бізге қолөнер бөліміне келіп, кез келген үйірмеге жазылуға болады. Сабақ 15 сентябрьде басталады. Қандай талаптар қойылады жалпы енді қабылданар кезде? Қабылданар кезде біз балаға ешқандай да қатал тәртіп бала жерге қоймаймыз. Келген балаға өзінің жаңағы жасау қабілетіне қарай. Программа бізге, программа бізде болғанмен қабілетсіз бала болмайды. Сол баланың қабілетін ашу ұстазға байланысты. Келген баланы біз мүмкіндігінше қайтармауға тырысамыз. Ол балаға қызығып соны әрмен қарай жұмыс істеу үшін соған бәрі мүмкіндіктер жасаймыз. Ал бірінші бұрынғы жылдары мысалға ата-аналар бізге келген кезде жаңағы балдарын әкелуге қиналатын. Қазіргі кезде ата-ана өздері іздеп жүріп келетін жұмыстар. Оқушыларды өздері іздеп, бұрында емес, қазір қызығушылық неше түрлі үйірмелерге. Бір жағынан мынау біздің қолөнер бұйымдарын үйреніп жаттыққан әсел әрде қыздарға өзінің өмірінде қажет нәрсе. Бұл мысалға киіз басуды үйренсе де, мысалға темірден я киім үйренсе де, ол болашақ өзінің бір табыс көзі. Өзіне мысалға кез келген зергерлік жұмыс жасаса, мысалға сырға жасаса, мындай бесікті ағаш кез келген жаңағы қолдануға болатын шкатулка дейді қазір кішкентай сандықшалар. Ойлап жасаса, мысалға сатып оны табуға болады. Бірінші, бұны оқушы балдарда көбісі мысалға әдемі матадан гүлдер жасайды, оны шашқа тағатын бантылар жасайды, оны өзі сатып, оның ақшасына керек келесі өзіне керек материалдарын алып, ол жағында уже үйрен. Біз тек өнерді пайдаланып үйреніп қана емес, оны өзіне қалай жаратуға болады. Енді Диас үшін, балаларыңызға сұрай отырса, болашақта мысалы қандай саланың, қандай мамандықтың қызығын ұстағыларың келеді? Мен өзім мұғалім болғым келеді. Оқушыларға, бірақ мен ағылшын тілінің мұғалімі болғым келеді. Және осы техника өзім үйренген нәрселерім маған басқа жағынан да пайдасын тигізеді деген үміттемін. Ал Диас? Мен осы қолөнерден басқа вокал және және мүсін үйірмесіне қатысамын. Мен өскенде әнші болғым келеді. Әнші болғым. Енді мынау апайларыңыздың айтып отырғанын естіп отырсыздар. Жалпы енді мынау өздеріңіз жасаған әдемі бұйымдарыңызды достарыңызға, туған туысқандарыңызға жиі сыйлап тұрасыздар ма? Мен мысалға бізге техникасын бұрын ата-бабаларымыз тек түске үзге жасалған және киімнің сыртын сәндеуге жасалған. Ал қазір біз қазіргі заманға лайықты етіп оны картинка етіп жасаймыз. Және осыны картинка етіп сәндеп біз туысқандарымызға, достарымызға сыйлаймыз. Жалпы енді бұл бұйымдарды бізді ұнатып қалған көрермендеріміз сатып алуына болады ма? Қандай мүмкіндіктері бар олардың? Әлде өздері келіп жасап үйренуі тиіс пе? Келіп оқушы болса, өзінің балдары болса, бізге үйірмеге әкеліп, оқушыларға жасатқызуға болады. Үйірмеге болады. Бәрі қай сақтайсыздар енді? Жасалған дүниелердің барлығын? Бізде жасалған дүниелерді көбінесе балдар жаңағы, біз көбінесе мүмкіндігінше қалдық маталарды жасаймыз. Үйдегі ескі киімдерден, ескі бантылардан, кез келген қалдықтардан жасаймыз да, оған жаңа өмір береміз. Ол жаңа берген өмірді үйіндегі заттарды әкелген балдар өздеріне сыйлыққа бұйым жасай алады. Бір ерекше ептілік керек секілді осындай бұйымдар жасау үшін. Жалпы енді қандай қасиеттер болу керек осындай әдемі бұйымдар шығару? Бірінші, бұндай жақсы жұмыстарды жасап бітіру үшін адамда шыдамдылық керек. Және қызығушылық керек. Мынау басын бастап аяғын тастап кететін адамға ол өте қиын. Ал бір жағынан жаңағы бізде құмына үйінемен жұмыс жасайды, бізге істемен жасайтына қолдың басында барлық уақытта қолдың басы жұмыс жасайды. Ол біздің бір жағынан денсаулығымызға да пайдалы. Мына қолда адамның бүкіл нерв нүктелері болады. Сол барлық уақытта жаңағы қозғалыста болған ол денсаулығымызға да пайдалы. Қалдық маталардан әдемі бұйымдар жасаймыз деп отырсыздар. Енді қалдық маталар сізге қалай келіп жатыр? Қалдық үйірмеге бірінші келген оқушыларға бізде үйде пайдаланатын қазір тойда болсын барлық уақытта моншақтар көп неше түрлі. Үйде әжелеріміз кәсіпорындармен байланыс отырасыздар ма? Байланыс жасағанда жеке кәсіпорындармен жеке байланыс ондай пока не қалған жоқпыз. Жасаған жұмыстарымызды қазір біз тек жаңағы біздің облыста ғана көрсетіп отырған жоқпыз. Біз қазір жаңағы Қожантайлы салтанат екеуміз бірігіп киіз басу үйірмесі мен жас модельдер үйірмесі бірігіп біз ұлттық киімді киіз басу арқылы комбинация жасап, сондай бұйымдар жасап, бүкіл одақтық ұйым
фараон дейміз ғой, жаңағы сол ұйымның бірігі, сол кісілердің көмегі арқылы бізге жаңағы жиналып беруге көмектесті. Солармен бірігіп жан-жақта оқыдық, үйреніп киіз басудың техникаларын түрлі-түрлі қазіргі заманауи. Соның арқасында біз ұлттық киімдер коллекциясын дайындап, биылғы экспоға қатыстық. Ну, шәкірттерге үйретіп жатқан ұстаздардың да біліктілігі артты. Оқушылардың дайындаған киімдерін біз экспоның жабылуына да, ашылуына да сол 15 күн сол Астанаға барып, экспода өзімізді демонстрация көрсетеміз. Екен жерде тосып тұрған. Сәлеметсіз бе? Біз сізді тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Сізге эфирдесіз. Алло. Алло. Саламатсыз ба, көрермен? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз, көрермен, бөгелмеңіз. Саламатсыз ба? Менің қызым бар еді, соны осы үйірмеге келді. Алло, саламатсыз ба? Сіздің дауысыңыз анық естіліп тұр, көрермен. Айта беріңіз. Енді тыңдап үлгергенім үшін. Мен деп едім ғой, қай жақта, қалай неге болады, беруге болады. Оқушылар үйінде, мен қызым бар еді, оқушыларыне берейін деп едім деп, толыққан айтып өтсеңіз. Бізде Ақжанға қарама қарсы, Асқар Тоқмағанбетов 9-ші үй, қалалық қосымша білім беру орталығы, қолөнер бөлімі 6-ші, 5-ші, 4-ші, 3-ші кабинеттер. Осы бөлімге, кабинеттерге келіп, жазуларыңызға болады. Жалпы жаңалысы, 14 үйірме бар дедіңіз, қандай үйірмелер түрлері бар? Киіз басу үйірмесі, кілем тоқу үйірмесі, жас моделер үйірмесі, шебер қолдар үйірмесі, батик үйірмесі бар, әсем моншақтар үйірмесі бар, оригами үйірмесі бар, алтын оймақ үйірмесі бар. Және биылғы жылға былғарымен жұмыс жасау ғажайып композиция деген үйірме ашылып жатыр. Құм үйірмесі бар, құммен сурет салу үйірмесі бар. Тағы да робототехника үйірмесі бар. Бұл да қолөнердің бір түрі. Өйткені кез келген детальдардан құрастырады роботын. Оны жандандырып жүргізеді, адам ұқсатып сөйлетеді. Онда үйірмеміз де бар, конструкциялық робототехника үйірмесі бар. Жалпы осы қолөнер бөлімінде қазір 14 үйірме жұмыс жасайды. Сол үйірмеге келіп, кез келген бала, есігіміз ашық. Есігіміз ашық. Біздің жылдың басы аяғы демейміз, қай уақытта келсе де балдарды қабылдаймыз. Халықаралық экспо 2017 көрмесі аясында өздеріңіздің, шәкірттеріңіздің осы әдемі бұйымдары сол көрмеге ұсынылды. Жалпы шетелден келген меймандарға деп отырсыз. Жалпы енді шетелдік меймандардың осы біздің ұлттық нақыста жасалған бұйымдарымызға деген көзқарасы, ілтипаты қандай болды? Қызығушылығы. Қызығушылығы болғанда бізде жаңағы қолөнерден осы жасалған бұйымдарымызды біраз дайындап алып бардық. Сосын Астана қаласында этногородок болды бізде. Ұлттық сол жерге өзіміздің заттарымызды апарып саттық. Сол көбінесе басқа ұлттың шетелден келген азаматтардың көбісі біздің мынау халықтың таза табиғи түрде жасалған заттарға қызығады екен. Жаңағы боялған, немесе жаңағы қазіргі заманауи өзгеріс жасағаннан көрі ескі көзді сақтап, сол қалыпта жасалған киімді заттарға өте қызығады екен. Біз жаңағы ұлттық киімдерден үлгілерімізді көрсетіп, жаңағы демонстрация жасағаннан басқа қосымша қоржын, шағын, төшенетін кілемшелер дайындап апардық. Соның ішінде көбінесе текемет жаңағы олар сурет қып қабырғаға ілсе де, бірақ ұлттың ескі бұрынғы ою өрнектері салынғанға қатты қызығады. Сондай текеметтеріміз жоғары бағаланып өтті бізде. Өте сұраныста көп болды. Енді рахмет бағдарламамызға келіп, осындай алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Әрқашанда таланттарыңыз шыңдала берсін, осындай өнерлі талантты оқушыларыңыз көбейе берсін. Әрқашында биіктен көріне беріңіздер, жұмыстарыңыздерің жемісті болсын, табысты болсын, аман болыңыздар. Сау болыңыз, сіздерге де рахмет. Бар кескінің сәнің, сұлу мүзін тәнің, шырқап салған әнің, әдем, әдем, әдем. Жаным деген сөзіңде, мөлдіреген көзіңде, сәл жымиған кезіңде, әдем, әдем, әдем. Жалт-жұлт еткен жанарың, қасқыр бүгін қабағың, кербезінде.
Шашынды да түйгенім, үстіңе де кигенім, мұң боралған билерім, әдім, әдім, әдім. Жалпы қандай автокөліктердің түрлерін ұнатасың? Енді маған көбіне классикалық автокөліктер ұнайды. Мәселен, Мерседес деп айтсақ болады. Альбина, бұны неге сұрап отырсың? Енді бүгінде осы ғылым саласының дамуына орай көптеген ерекше жылдам жүретін көліктер пайда болып жатыр ғой. Енді сен айтып отқаның Феррари көлігі ме, Альбина? Енді жоқ, мен американдық суперкар Хеннесси көлігін айтып тұрмын. Енді бүйтіп сіздің сөзіңізден қарайтын болсақ, бір шама осы автокөліктер туралы біраз мағлұматқа қанық секілдісіз. Енді өзім автокөлікке қатты қызығамын, сондықтан енді кішкене болса да көліктен бір хабардар болуым керек шығар. Әрине. Енді осы ең жылдам әрі осы ерекше Хеннесси көлік туралы дәл қазір сіздер назарларыңызға ұсынатын боламыз. Ендеше экраннан алыстамаңыздар. Хеннесси автокөлігінің қозғалтқышы 7 литрлі цилиндрмен және 2 турбинамен жабдықталған, жалпы қуаты 1244 ат күшіне тең. Ақштан Калифорния штатында орналасқан әскери әуе күштері базасында өткен сынақ кезінде Хеннесси сағатына 427.16 шақырым максималды жылдамдықты көрсетті. Осылайша Хеннесси әлемдегі ең жылдам көлік атағына ие болды. Оның қазіргі бағасы 1.2 миллион доллар болады, бірақ қазірдің өзінде дәл осындай көліктің тек 29 данасы ғана шығарылатыны белгілі болып отыр. Осыған дейін әлемдегі ең жылдам көлік болып, Феррариден бөлек қуаты 1200 ат күшіне тең Бугатти Верон Суперспорт аталып келген еді. Ол арнайы сынақ кезінде сағатына 431 шақырым жылдамдықты көрсеткен. Алайда бұл көлікте жылдамдықты электронды тежегіштің орналасуы себепті әлемдегі ең жылдам атағынан айырылды. Қай халықты алсақ та өзіне тән тұрмыс тіршілігі, күнкөрісі, әдет-ғұрпы, салт-дәстүрімен ерекшеленеді. Салт-дәстүр, әдет-ғұрып сол халықпен бірге жасасып, оның тарихында өшпес із қалдырады дегенмен де олардың уақыт өте келе ұмытылып, қолданыстан шығып қалып жататыны рас. Сол салттарымызды қайта жаңғыртып, санамызда мәңгілік жаңғырып тұру үшін назарларыңызға салт-дәстүр сөйлейді айдарын ұсынамыз.
Мың шақырым жол бір қадамнан басталады дейді данагөй халқымыз. Қолға ұстауға жарап қалған сәбиінің бірінші рет қонаққа барғанына да дәл біздің қазақтай мән беріп қуанатын халық жоқ шығар. Баланы көтеріп жақын ағайын туыстың, құда жекжаттың үйіне барғанда көңіл жетер жақын адамдары бірінші рет үйге келді деп көгентіп беретін болған. Көгентіп дегеніміз балаға берілетін қозы лақ, бұзау немесе құлын. Көгендіп төлдің мойнына байланатын жіпті айтатын болсақ, яғни көгентіп балаға көгеннің түбі болсын, алғашқы малы болсын деген ниетпен берілетін малдың төлі. Мұның өзі келген жақтың қозылағының жоқтығынан емес, баланың бірінші рет қонаққа келгенін ескеру, оның алғашқы қадамына өмірі берекелі болсын, малды болып жүрсін деп ниет білдіру. Бір жағынан ағайын туыс арасындағы татулық пен сыйластықты одан әрі қоюлата түсу, татулықты бекіту. Сыйласаң балан сыйла, берсең балаға бер дейді. Бала арқылы бір-бірінің көңілін сыйлау жатыр мұның астарында. Көңілі қалмасын, көңілін қалдырма деп жатамыз. Бір атым Насыбайдан көңілі қалды дегенде жайдан жай айтылмайды. Көңіл жақсы жерде ара қатынаста бүтін болады. Қазақтың бірлігі көңіл сыйлай білуде жатыр. Ерлердің сымбатына өң беретін бірден бір бұйым бұл галстук. Оны таға білу де, таңдай білу де өнер. Галстугыңызды сапалы, әдемі, өзге киімдермен үйлесімді болуы, таңдауға тырысыңыз, яғни қандай мақтадан, қандай өлшеммен, қандай түстен алу керектігін ескерген абзал. Бұл тұрғыда дәл қазір керек кеңес айдарында мен сіздерге айтып беретін боламын. Төл арна осылы болсын. Миллионнан астам ер азамат күнделікті өмірде галстук тағады екен. Солардың ішіндегі ең көп үлесі неміс халқына тиесілі. Француз жазушысы Онер де Бальзак ер азаматты таққан галстугінен таны деп айтқан екен. Біз бүгін галстук таңдаудың қырсырларын айтып беретін боламыз. Галстук ерлердің сымбатына өң беретін бірден бір бұйым. Оны таға білуде, таңдай білуде өнер. Бүгінде нарықта галстуктың сан түрін кездестіруге болады. Ал галстугыңыздың сапалы, әдемі, өзге киімдермен үйлесімді болуы ең бірінші кезекте оны таңдауға байланысты. Егер дүкен сөрелерінен галстук алатын болсаңыз, алдымен мына жайттарды естеріңізде ұстағандарыңыз абзал. Ең алдымен галстук матасының сапасына назар аударыңыз. Сапалы галстуктер тек қана табиғи маталардан тігіледі. Мысалы, жібек, тоқыма мата, сығыр, кашемир сынды маталардан. Сондай-ақ галстук қолыңызға тигенде жібектей нәзік болуы керек. Галстуктердің классикалық үлгісі тек табиғи жібектен жасалады. Себебі жібек мата өзінің құрылымының арқасында шаң тартпайды. Сонымен қатар, қазіргі кезде 100% полиэстер қоспасынан тігілген галстуктер кеңінен таралуда. Оны нағыз жібек галстуктерден ажырату өте қиын. Бірақ полиэстер жібекке қарағанда қол жетімділеу болып келеді. Мұнан соң галстуктың ішкі жағындағы астардың матасына көңіл бөліңіз. Сапалы галстуктың астары галстуктың матасынан тігілуі тиіс. 19-шы ғасырда ер азаматтар мынадай ені 14-19 сантиметрді құрайтын галстуктар таққан екен. Ал қазір болса заман өзгеріп, галстуктың сан түрін тапсаңыз болады дүкеннен. Мысалға алар болсақ, мына галстуктың ені 7-8 сантиметрді құрайды. Ал егер өз ортаңыздан ерекшеленгіңіз келсе, мынандай тоқылған галстуктарды тағуыңызға болады. Ал мұнан да өзгешелігін тапқыңыз келсе, мына менде тұрған жейдешінен тағылатын галстукты алсаңыз болды. Ән мен кеден өрілген қуаныштарыңыз көп болсын дей отырып, хабарымызды одан әрі әсем әнмен жалғаймыз. Төл арна қосулы болсын. Асыл еркем, Нұрбеніңе ғашық екен, бақыттыма балайман, қиылғанда қасың еркем. Жыр боп тұнған жүрегімде, арманымсың тілегімде, қалқақтайым сен едің, баянымда жібегімде. Еркелеген елігім, сен деп білем жаным серігім, ғұмырыма тердің,
сағандым. Таң қаламын там санамын. Атыңды айтып мен сенің. Бар әлемге жар саламын. Күн сырын ақтарғандай. Шаттығым ол шақтар балдай. Арман болған есімін. Жүрегімде жатталғандай. Еркелеген ерігім. Сен деп білім жаным сергім. Ғолырыма тердім. Сен деп таң жаным сенімім. Еркелеген ерігім. Сен деп білім жаным сергім. Ғолырыма тердім. Сен деп таң жаным сенімім. Жалпыз әлемде таңғаларлық құрылыс нысандары жетерліге, адамның қолынан шыққан туындыларға қарап, еріксіз таңда қайғасын. Солай емес пе? Мәселен, мынау атомдық ғасырдың символы ретінде салынған Андре Ватешкиннің негізгі құрылыс нысаны айтуға болады емес пе, Әлбина? Ол құрылыс нысаны 1958 жылы салынған екен, ал бұл құрылыс нысанының биіктігі 102 метрді құрайды екен. Ал жалпы салмағы 2,5 мың тонна екен. 9 алып шарды 20 үлкен құбырлар жалғап тұр. Не тамаша, қандай керемет. Ендеше құрмет көрермен дәл қазір назарларыңызға ең үздік құрылыс нысандарын ұсынамыз. Арнадан ауыспаңыздар. Әлемде құрылымы таңғаларлық, құрылыс нысандары жетерлік. Адамның қолынан шыққан туындыларға қарап, еріксіз таңдай қағасың. Бүгін біз сіздерге солардың үздіктерін көрсететін боламыз. Бұл орталық Қытайдың Хуньянь провинциясында орналасқан. Әлемдегі ең биік әрі ұзын шыны көпір. Ұзындығы 430 метр, ал ені 6 метр. 300 метр биіктіктегі екі қызды жалғап тұрған көпір, үш қабатты 99 түссіз әйнектен тұрады. Бір уақытта 800-дей адамды көтеруге қауқарлы. Құрылысшылар сапасына кепілдік береді, тіпті оны сынамақ ниетте зілбалғамен ұрып көрген жолаушылар толы көлікпен үстінен де жүріп өткен, сонда да шыдас берген. Чанзияца ұлттық паркі ең алдымен өзінің тұмса табиғатымен әйгілі. Аватар фильмін түсіруші топ картинадағы құздардың түпкілгісін осы қорыққа қарап жасаған. Бүгінгі таңда осы бір көпірді көзімен көрем деп әлемнің түкпір-түкпірінен келуші туристер саны еселене түсуде. Теңіз бостандығы деп аталатын бұл кемеге үлкендігі жағынан әлемде теңгелері жоқ. Мұны су үстіндегі көшелері мен орамдары бар шағын қала десек те болады. Салмағы 158 тоннаны құрайтын лайнер 4300 адамға арналған. Жолаушылар 15 палуба мен 1817 каютаға орналасады. Алып кеменің бір палубасында аквапарк қызмет көрсетеді. Және де 2 ашық бассейн, 6 джакузи, жаттығу залы, бокс рингі, баскетбол, волейбол алаңдары, мұз айдыны, концерт залы, түнгі клуб, ойынхана, кітапхана сынды өзге де келушілердің көңілін көтеретін орындар бар. Оңтүстік Кореяның аумағы жағынан екінші үлкен қаласы Бусанға аттанайық. Мұнда 4 миллионнан аса халық тұрады.
тіршілік Манхэттендегідей абыр-сабыр, ал өсім жағынан жақын арада Миланды басып озары сөзсіз. 2020 жылы Олимпиада өткізетін ел үшін бір кедергі бар. Халықтың тығыз орналасқаны соншалық жер жетіспейді. Түйткілді шешудің ең тиімді жолы Бусан мен Гочи аралығын қосу. Құрлықпен барса 140, теңіз арқылы 8 шақырым. Осы 8 шақырымды қосу үшін озық тәжірибелерге сүйеніп, әлемдегі терең су асты туннелінің құрылысы жүргізілді. Жалпы жұмсалған қаражат көлемі 1,8 миллиард долларды құрады. 3 аңғар бөгетінің ұзындығы 2309, ені 600, биіктігі 185 метрді құрайтын орасан күрделі құрылыс нысана. Ол әлемдік су энергетика тарихындағы ең қымбат әрі ең үлкен бөгет болып саналады. Жобаның жалпығыны 25 миллиард ақш долларын құраған. Қазіргі таңда ондағы 26 генератордың әрқайсысы 700 мегаваттан энергия өндіреді. Алғашқы жылдың өзінде құрылысқа жұмсалған қаржының 3-тен 1-ін ақтаған, сонымен қатар су тасқынын болдырмауға орасан зор көмегін тигізуде. Бұл ғаламат бөгет салуды тіпті бір ғасыр бұрын су Ньяцин билік басында тұрған сәтте талқылаған екен. Алайда құрылыстың ауқымдылығы соншалық, ол уақытта жүзеге асыруға мүмкіндік болмаған. Ел экономикасының қозғаушы күштерінің бірі құрылыс саласы. Құрылысы қарқынды жүрген мемлекеттің экономикасы дамуымен қатар сол елдің қалалары мен елді мекендердің дәулетіне сәулет кіріп, ажарлана түсетіні анық. Дұрыс айтасың, Әзиз. Бүгінде сыр елінде құрылыс саласы қарқынды жүзеге асырылуда. Мектептер мен балабақшалар, медициналық мекемелер, кәсіпкерлік нысандар мен тұрғын үйлер саны жыл артып келеді. Осы орайда біз бағдарлама мейманымен бағдарламамыз жалғастыратын боламыз. Олай болса таныс болыңыздар. Қызылорда қалалық құрылыс бөлімінің бас маманы Ғалымжан Жанәділов мырза студия мейманына қояр сауалдарыңыз, немесе бөлісер ойларыңыз болса хабарласыңыздар. Тікелей эфир нөмірі 27920, қала коды 7042. Ғалымжан мырза, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Жуырда ғана сыр еліне елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жұмыс сапарымен келіп, мынау сол жағалаудағы құрылыс нысандарымен танысқан болатын. Жалпы енді елбасымен кездесу біздің аймағымызға ерекше серпін бергені сөзсіз. Жалпы енді елбасы өз сөзінде сол жағалауды мақтап та жатыр. Бұл тұрғыда енді өзіңізде айта отырсаңыз. Елбасы келді. Қаламыздағы жаңа құрылыс нысандарымен танысты. Өзінің оң бағасын берді. Ол аймақ басшысы Қырымбек Елеуінде арқасы. Сол жағалауға келсек, сол жағалауымызда 18 тұрғын үй, көп қабатты 320 орындық балабақшамыз, жастар орталығы, неке сарайы бой көтеруде, болашақ университет салынып жатыр. Жеке инвесторлардың қаражатын, өз қаражаттарымен қазіргі таңда бой көтеріп жатыр. Енді инвесторлардың осы сол жағалауға жаңадан ғимарат салуға қызығушылықтары қандай болып жатыр? Қызығушылықтары жақсы. Бізде Қызылорда қаласында былтырда, биылда. Бұл қай жақтан тартылып жатыр жалпы бұл инвесторлар? Жеке инвесторлар. Бұл қаламыздағы бұрыннан атсалысып келе жатқан азаматтар, бұрыннан көп қабатты тұрғын үйлер салып жүрген азаматтар. Жаппасбай Батыр көшесінде 160 пәтерлі бір үй, 50 пәтерлі бір үй бой көтеріліп жатыр. Қазіргі таңда 5-ші қабат. Құрылыс нысандары аяқталып жатыр. Жалпы енді былтырғы 2016 жылмен осы биыл 2017 жылдың салыстырмалы түрде айтсаңыз, қанша құрылыс жалпы бой көтерді былтырғы жылмен салыстырғанда? Былтырғы жылмен салыстырғанда былтырда жаман болған жоқ. Былтырда да біраз үйлеріміз салынды, 6 үйіміз салынды. Биылда біраз үйлер бой көтеріліп жатыр. Сол жағалауымызда Емесин көшесі бойында 4 үйіміз салынды, Самұрық қаласынан. Жаппасбай Батыр көшесінен салынды. Елбасымыз өзінің жұмыс сапары барысында сол жағалауды көріп, ерекше таңданысының арқасында осы бас шаһарымыз Астана қаласы секілді
бір жақсы қадамға барып жатыр екенсіңдер деп бір таңдансын білдіргені бар еді. Жалпы енді мынау осы Қызылорда өңірінің жалпы сол жағалауда игеруіндегі маңыздылығы турасында да бір тоқталып өтсеңіз. Сол жағалау ол Астана қаласы секілді. Ол да бізде бай батыс шығыс несімен жақсы көтеріліп жатыр. Мысалы, енді алдағы уақытта бұл сол жағалауда қандай тағы құрылыс салалары, құрылыс нысандары бой көтереді деп күтілуде? Алдағы уақытта көп қабат тұрғын үйлер салынады, көп салалы ауруханалар, мұражайлар. Ғалымжан Мырза, бағдарлама төрінен табылып, мазмұн сұхбат құрғаныңызға алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңызға береке табыс тілейміз. Аман сау болыңыз. Түзу-түзу жолдарды, асулар мен жондарды, суретшідей сомдады дала. Жол жүргенде жайдары, сұлу самал майданы, көңілімді жайлады жаңа. Жол жүргенде жайдары, сұлу самал майданы, көңілімді жайлады жаңа. Оу, алыс түзу жолдар мен заула, жүректе отта сезімім барда, жетпейтін қиялымда бәрі, бәрі алда. Оу, дала шақырады алдан, таусылмайтын шексіз жолдарым арман, әлі де талай аттанамыз ұсақ жолға. Әлі талай аттанамыз ұсақ жолға. Түзі-түзі көшені, жүріп өткен кешегі, қиял ойым кешеді самғап. Жүрегінде таңғырсын, көне жолдар жаңғырсын, өз таңбасын қалдырсын жолдар. Жүрегімде таңғырсын, көне жолдар жаңғырсын, өз таңбасын қалдырсын жолдар. Оу, алыс түзу жолдар мен заула, жүрегімде отта сезімім барда, жеткізбейтін қиялда бәрі, бәрі алда. Оу, дала шақырады алдан, таусылмайтын шексіз жолдарым арман, әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға. Әлі талай аттанамыз ұзақ жолға. Жолдар мен заула, жүрегімде оттай сезімім барда, жеткізбейтін қиял алда бәрі, бәрі алда. Оу, дала шақырады алда, таусылмайтын шексіз жолдарым арман, әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға. Әлі талай аттанамыз ұзақ жолға. Қадірменді көрермендер, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қасиетті Құран кәрімде кейбір тамақтар мен өсімдіктердің аттары анық аталған. Аты жиі аталатын жемістердің бірі бұл інжір. Бұл жеміс адамның денсаулығы мен өсуіне айтарлықтай әсер етіп қана қоймай, аурулардың алдын ала алады екен. Тіпті інжірді піскен немесе шикі күйінде де пайдалануға болады екен. Бұл жемістің емдік қасиеттері туралы келесі бейнеақпараттан бірге тамашалайық. Інжір тағамдық және фармацевтикалық құндылыққа ие болғандықтан адам денсаулығында ерекше рөл атқарады. Інжір тамақ, кеуде, суық тию,
Тұмау ауруларына өте пайдалы, және жөтелі күшейген адам үшін таптырмас ем. Инжирдің құрамындағы эфир майы қан құрамын жүйелендіріп, оның қоюланып кетуіне жол бермейді. Ысықты қайтаратын дәріні ішудің қажеті жоқ. Оның орнына күніне бір инжир жеп тұрсаңыз болады. Ал тәбет нашар болған кісі үшін ашқарынға жаңғақ немесе миндаль дәнімен қосып жесе тағамдарға тәбет ашылады. Әрі суық тиюге қарсы антисептик боп саналады. Инжирді әсіресе шығармашылықпен айналысатын жандарға жеген жақсы. Олар толассыз ой үстінде жүргендіктен бұл жемістің миға әсері мол. Сондай-ақ улануға қарсы күресу қасиетіне ие. Кептірілген инжирде өте пайдалы. Мәселен, сүт немесе сумен қайнатып ішсе, қызылша, қышыма ауруларына, ыстық суықтан пайда болған қызуларға пайдалы. Сонымен қатар инжирдің жүкті немесе бала емізетін аналар үшін орасан зор пайдалары бар. Келі эфирдегі хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Ұлылар ұлағатымен рухтанған халықтың қашанда мәртебесі бейік болары сөзсіз. Себебі ұлылардың салған сара жолымен жүріп, олардың қанатты сөздерін өмірлік қағида ретінде ала отырып, біз саналы да зерделі ұрпақ қалыптастыратынымыз хақ. Осы ретте назарларыңызға ұлылардың ұлағатты сөздерлегін ұсынамыз. Ақылың астан болған мен ойласпай етпе ісіңді. Пішкен тоның кеңес пен көрінер көзге пішінді. Жайыңды білмес қарындас, өзі дұшпан, өзі қас. Ақ тоныңды жамандап, атлас қайдан табарсың. Өз басыңды зор айтып, теңдес қайдан табарсың. Қандай сәулетті сарайлар болсын, қандай сымбатты, я кескін суреттер болсын, қандай әдемі ән күй болсын, сөзбен сөйлеп суреттеп көрсетуге, таныстыруға болады. Бұл өзге өнердің қолынан келмейді. Бір тамшы болса да үміті жоқтар ғана қызғанбайды. Сұлулық әлемді құтқарады. Әр бір адам күн сияқты, тек оған жарқырауға мүмкіндік беру керек. Әрбір күн өмірді басынан бастауға таптырмас мүмкіндік. Ендеше бастау алған әрбір жаңа күндеріңіз жарқын жаңалықтарға, қуанышты хабарларға толы болсын. Құрметті көрермен, бағдарламамыздың сейсенбілік шығарылымы осы жерден тәмам. Ертең сағат 14:00-де қайта қауышатын боламыз. Әрқашан өмірлеріңіз өрісті, тұрмыстарыңыз келісті, шаңырақтарыңыз ырысты, кәсіптеріңіз табысты болсын. Жағымды жаңалықтармен жарқын күндерде жолыққанша аман сау болыңыздар. Күлім көздері қызы көркем, жылы сөздері осында өзге қандай ел бар. Олы жақым көркем мәнесі көңіл адал, дүні әуесті көрдім бе сен мұндай өзге ел бар ма? Күл бағын жайнаған, бұл бұлдар заялаған, өзінің көлдерін күн нұры аймалаған. Мұнар тауларын көз қаспан аялаған, бұл жерде саңғы тол. Welcome to Kazakhstan. Welcome to Kazakhstan. Осында қазақтың бәрі. Welcome to Kazakhstan. Әлемге жар салады. Құшақ жайып бәрінді. Қазақ елі қасалады. Welcome to Kazakhstan. Еліміз шақырады. Welcome to Kazakhstan. Осында қазақтың бәрі. Welcome to Kazakhstan. Әлемге жар салады. Құшақ жайып бәрінді. Сүйетін өнер дасыл, сыйлай бәлетін осындай өзге қандай ел бар. Орыны мен ойнай күлетін жайдары жаз, жайнай жүретін көрдің бе сен мұндай өзге ел бар ма? Күл бағын жайнаған, бол болдар саялаған, өз сенің күлдерін күн нұры аймалаған. Күл мұнар тауларын, күл аспан аялаған, бұл жерде сан жұл тоғысқан. Welcome to Kazakhstan. Еліміз шақырады. Welcome to Kazakhstan. Осында қазақтың бәрі. Welcome to Kazakhstan. Әлемге жар салады. Құшақ жайып бәрінді. Қазақ елі қасалады. Welcome to Kazakhstan. Еліміз шақырады. Welcome to Kazakhstan. Осында қазақтың бәрі. Welcome to Kazakhstan. Әлемге жар салады.
Казахстан, елімі шақырады. Welcome to Қазақстан.